Құрметті әріптестер, президентіміз Қасым-Жомарт Тоқаев жүргізіп жатқан реформалар жұртшылықтың елдік істерге қатысуын күшейте түсті. Қоғам саяси процестерге белсенді араласа бастады. Мұны қазіргі Конституция жобасы бойынша да талқылаулардан анық көріп отырмыз. Ең маңыздысы, талқылау процесі ашық өтуде, ол тікелей эфирде көрсетіліп жатыр. Талқылауға әртүрлі буын өкілдері, түрлі мамандық иелері мен алуан көзқарастағы азаматтар қатысуда. Біз пікір айтуға қарсы емеспіз, сынға да ашықпыз. Сұрақ қою азаматтардың заңды құқығы. Міне осы процестер биліктің қаншалықты ашық әрбір ұстанымын өз халқымен тікелей талқылауға дайын екендігін көрсетеді. Осы ретте Аманат партиясы президенттің қоғамдық тірегі ретінде конституциялық реформаны іске асыруға белсенді атсалысып келеді. Жаңа конституция жобасы жарияланған күні-ақ біздің фракция арнайы отырыс өткізді. Оның өздеріңіз де куәгер болдыңыздар. Жиында әділет министрі мен конституциялық реформа комиссия мүшелері өздерінің түсіндірмелерін айтты. Тыңдадық, маңызды құжатты жан-жақты талқыладық. Ұсыныстарымызды да бекіттік. Айта кету керек, бүгінде 130 комиссия мүшесінің 21 мәжіліс депутаты. Біз жаңа конституция жобасын жан-жақты саралап, әр нормасын жеке-жеке зерделеп, оның ел болашағы үшін маңызы мен мәнін жете таразылап, саналы түрде қолдадық. Өйткені бұл реформа қоғамның әділеттілікке, тәртіпке және тұрақтылыққа деген сұранысынан туындап отыр. Басты мәселе өткен кемшіліктерге жол бермеуіміз қажет. Біз қос биліктің қайталанғанын қаламаймыз. Осы ретте екінші баптың бірінші тармағында жаңа конституциясының басты қағидасы былайша нақты жазылған. Қазақстан президенттік республика болып қала береді. Және мемлекет басшысы биліктің барлық тармақтарының үйлесімді жұмысын қамтамасыз етеді. Ел президенті мемлекет пен елдің болашағы үшін қабылданған шешімдер үшін басты жауапкершілігін әрдайым алады. Бұл артықшылық емес, бұл ең жоғарғы жауапкершілік. Сонымен қатар жобада 43-ші баптың бірінші тармағында президент 7 жылдық мерзімге бір рет қана сайланатыны көрсетілген. Бұл биліктің монополиялануына жол бермейтін айқын норма. Біз бұны білесіздер, 22-ші жылғы реформадан кейін енгізілген. Бұл да жаңа конституцияның көрінісі негізі, құрметті әріптестер. Сондай-ақ 43-ші баптың 5-ші тармағында осы баптың 1-ші тармағының ережелері өзгермейді деп нақты көрсетілген. Осылайша біз мәңгілік билік туралы әңгімеге толығымен нүкте қойдық. Ол 3 жыл ғана бұрын болған мәселе. Сондай-ақ дәл осындай бір мерзімдік шектеу енді конституциялық сот судьяларына, жоғарғы сот төрағасына және бас прокурорға да белгіленіп отыр. Бұл халық алдындағы жауапкершілік пен әділеттілік принциптерінің мызғымастығын білдіреді. Бұндай норма болмады ғой бұрындар, енді пайда болды. Тағы бір маңызды норма 45-ші баптың 3-ші тармағында көрсетілген. Президенттің жақын туыстары саяси немесе басқару лауазымдарын атқара алмайды. Тіпті дамыған елдерде де президенттің туыстары кейде жоғары лауазымдарға келгенін көреміз. Әлі де бар, оны көріп те жүрсіздер. Мұндай мысалдар әлемде де посткеңестік елдерде де кездеседі. Біз өткенді жоққа шығармаймыз, бірақ одан сабақ алуымыз қажет. Қазақстан мемлекеттік қызметті отбасы мүддесіне айналдыруға жол бермейді. Ол үшін нақты ережелер мен конституцияда нақты нормалар бекітті. Бұл шешімді біз 2022 жылғы референдумда қабылдадық. Дүйім жұрт осы шешімді қолдады. Бұл да бүгінгі жаңа конституцияның негізгі мызғымас нормасы болып қала береді.